Әрқайсымыз өзімізге бір қарайықшы. Осы Аллах Субханала Тағаланың таулар көтере алмайтын Құранын оқып жүрміз ба? Жаттап жүрміз ба? Немесе сол Құранды текшеге қойып қойып, немесе сандықтың ішіне қойып қойып, шаң бастырып жатырмыз ба? وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Biz bunday misalni keltirdik, odamlar fikr qiluvi uchun. Adam fikrlevi uchun. Бұл Құран Аллахтың кітабы. Бұны маған оқуға түсірген, бұл мен үкім қылуға түсірген деп тұрып, адамзат пікір қылу үшін бұл Құран түсірілінген. Бірде бір Құдай тамаққа бардық. Құдай тамақта отырып, енді уағыз бастайын деп атсақ, үйдің иесі, жасы 60-тан өтіп қалған ақсақал келіп, әй молдеке, біздің үйде бір Құран бар еді, соны бір оқып бересіз бе деді. Иә, жақсы, алып келіңіз, оқиық дедім. Содан қызыл дұғабаға оралынған үлкен бір кітап алып келді. Жаңағы қызыл дұғабаны ашып атырмын, ішінде неше түрлі дұғаба, әдемі дұғабалар ашылып жатыр. Сөйтсем жаңағының ішінде кішкентай ғана бір кітап тұр, киелі кітап деген. Кім айтады, киелі кітап қандай кітап бұл? Киелі кітап қандай кітап? Иегова куәгерлерінің кітабını алып, бейшара 60-тан асып қалған, төріннен гөрі жақын болған, бір әулеттің атасы болған Атабай Құранды қандай кітап екенін білместен Иегованың кітаптарını Құран деп асып қойған екен, қараңыз. Сонда жаңағы өңкей Құдай тамақтан қалмайтын ақсақалдарға, ағаларымызға, әй мынау қандай кітап деп сұрадым. Сөйтсем бәрі, о, Құран ғой, Құран ғой деп отыр. Әй, бәріңіз сауатыңыз бар ғой деп тұрып, сыртын көрсетіп, сыртында жазып қойған мынау киелі кітап деп. Мынау киелі кітап деп, бұл қандай кітап десем, енді біз қайдан білеміз, Құран шығарды деп отыр. Астағфируллахил-азим. Үйдегі ата, үйдегі әже Құран оқымағаннан кейін, Құранның бетini ашып көрмегеннен кейін ол бейшара білмейді екен. Енді оның балдары не болады? Енді оның балдарының ахуалы қандай болады? Бір аз ғана ойланайық, ағайындар. Үйдегі ата Құранды ашып алып оқитын болса, оны баласы көреді, қызы көреді, немересі көреді. Оның көзі Құранға үйренеді. Кеше біз Советтің 73 жыл уақытында да Құранды ажырататын едік. Себебі аталарымыз тығылып болса да Құран оқитын еді. Құран текшеге ілініп қойған уақытында да аптасына бір рет алып, олар оқуды білмесе жылап-жылап оны сүйіп пешенелеріне басатын еді. Бірақ сол Советтің коммунистік дәуірінде де біз Құранды естен шығарған жоқ едік. Өкінішке орай болсын, 23 жыл егеменді ел болғанымыздан кейін Құранның қандай кітап екенін білмейтін ақсақалдар, жастар, не бір майталмандар пайда болды. Алла сақтасын.